Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Гүлсая. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге шоколадный печеньені рецептісімен бөлісетін боламын. Өте оңай, қарапайым заттардан жасалады. Балалардың ең сүйікті печеньесі. Міндетті түрде жасап көріңіздер, жақындарыңызды қуантыңыздар. Бір ғана жұмыртқамен жасайсыздар. Ортасы осындай әдемі болып шығады. Менің видеомды соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен какаоның үстіне қантты қосамыз. Ыдысымыз міндетті түрде құрғақ болуы қажет. Сонан соң үстіне бір шымшым тұзды қосамыз. Және сұйық майымызды қосамыз. Сұйық майымызды міндетті түрде без запаха, яғни ешқандай да иісі болмауы қажет. Качествосы жақсысын таңдайсыздар. Жақсылап венчикпен немесе вилкамен осылай араластырасыздар. Бір келгі масса болған кезде бір жұмыртқаны салып, жақсылап тағы да араластырасыздар. Сонан соң електегі ұнымызға бір ас қасық қосқышты салып, сол електің ішінде араластырып аласыздар. Ең алдымен қандай да бір ұнды пайдаланатын болсаңыз, міндетті түрде електен өткізіңіз, сол кезде жақсы көтерілетін болады. Сонан соң електегі ұнымызды аз-аздан салып, вилкамен араластыратын боламыз. Барлығын бірдей салып жүрмеңіздер, әйтпесе түйіршік болып қалуы мүмкін. Осылай видеодағыдай араластырасыздар. Бірінші вилкамен, сонан соң қолымызбен қысып, жақсылап қамыр жасайтын боламыз. Бір келгі масса болғанша араластырасыздар. Қолымызбен қысқан кезде қамырымыз өз формасын ұстап тұру қажет. Онды көп салып жүрмеңіздер, мөлшерінен барлығын мен төменде описание қалдырамын. Көп салып жүрсеңіздер, печеньеңіз қатты болып шығады. Осылай видеодағыдай болу керек. Жарты сағатқа тоңазытқышқа қойып аламыз. Жарты сағат өткеннен кейін осындай ыдысқа, кішкене ыдысқа сахарный пудраны салып аламыз, және өзіңіздің қалауыңызша печеньені сала берсеңіз болады. Мен осылай дөңгелетіп алып шықтым. Егер сізде весы болса, соған өлшеп алыңыздар. Және де сахарный пудраның үстіне салып, барлық жағын аунатып шығамыз. Пергамент қағаздың үстіне салып жинайтын боласыздар. 180 градуста 25 минутта піседі. Өте оңай, дәмді болып шығады. Мінекей печеньеміз пісті, өте дәмді, керемет болып шығады. Түрі де, дәмі де, иісі де. Міндетті жасап көріңіздер. Менің видеом ұнаса, пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлсая. Келесі кездескенше сау болыңыздар.